Үкіметке жағдайды жақсарту үшін екі апта берілген кезде елдегі эпидемиологиялық ахуал керісінше асқынып барады. Тек өткен екі тәулікте коронавирус 121 адамның өмірін жалмаған. Осылайша Қазақстанда қауіпті кеселден көз жұмғандар саны 585-ке бірақ жетті. Бұл әлі пневмонияны қоспағандағы статистика. Ал індет күннен күнге дес бермей, Денсаулық сақтау министрлігі вирусқа қарсы күрес жолдарын 11-ші мәрте өзгертуге мәжбүр. Демалыс күндері жұқпал дертпен арпалысқан 121 адамның жүрегі тоқтапты. Ресми статистикаға сүйенсек, кеселге қатысты қаралы тізім соңғы 7 күннің ішінде күрт өскен. Мәселен, өткен аптада елімізде коронавирус бірден 210 адамның өмірін жалмап, көңілсіз көрсеткіште марқұмдардың саны 585-ке жетті. Өкінішке қарай, індеттен бақилық болғандардың тізімінде Нұр-Сұлтан қаласы көш бастап тұр. О дүниеге аттанғандардың көбі 50 мен 80 жас аралығындағы адамдар. Індетті жең алмаған жастар аз дейді дәрігерлер. Ал кесел жабысқан жандар бойынша Атырау облысы бірінші орынға шықты. Мұнайлы өлкедегі эпидемиологиялық ахуал көңіл көншітпейді. Соңғы тәуліктің өзінде 130 адам ауруға душар болып, аймақта науқастар саны 9000-нан асып жығылды. Сондай-ақ бұл өңірде өкпесі қабынған қарашаның саны 6000-ға жуықтауы жығылғанға жұдырық болып тұр. Коронавирус инфекциясына байланысты 13 адам жаңағы қайтыс болды. Бұл жаңа ресми түрде министрлікте тіркелген. Сонымен бірге жаңа 30 өлім жағдайы бұл жаңағы комиссияға арқылы тексеріліп, жаңағы осы коронавирус індетіне сәйкес министрлікке, денсаулық сақтау министрлігіне жіберіп, сол арқылы нақтылап айтылады. Жалпы соңғы бір тәулікте індеттің ілмегіне 1499 адам іліккен. Оның 906-сы аурудың еш белгісі жоқ жандардың санатына жатады. Ең сорақысы Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласында карантиндік шаралар күшейтілгенімен жағдай керісінше асқынып барады. Ақ халаттылар жан-жаққа жайылып кеткен ауруды ауыздықтау оңай болмай тұрғанын айтады. Тіпті отандық инфекционистер шетелдік мамандармен тәжірибе алмасып, коронавирусқа қарсы ескірген емдеу жолдарын қайта-қайта жаңартуға мәжбүр. Диагностикалық және емдеу протоколы тағы өзгерді. Біз осымен 11-ші мәрте коронавирусқа қарсы күресудің жолын және кеселді жеңе алатын препараттарды көрсетіп отырмыз. Емдеу шаралары тәжірибемен және әлемдік мамандардың кеңесі бойынша өзгертілді. Протоколда вирусқа қарсы ремдесивир мен фавипиравир препараттары көрсетілген. Ал осыған дейін халық тұтынып жүрген гидроксилохлорохин мен лапиновир дәрілерін ішпеуге кеңес береміз. Республика бойынша Қарағанды мен Шығыс Қазақстан облыстарында жағдай мәз емес. Соңғы мәліметке сүйенсек, коронавирус жұқтырғандар 72 мыңға жуықтаса, 43 мыңнан астам адам аурудан айығып шыққан. Ал келесі айдан бастап пневмония мен COVID-19-ға қатысты статистиканың біріктірілетінін ескерсек, бұл санның еселеп өсетіні анық. Сымбат Ғалымбекұлы, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.